Центр технологии және бизнес университета, технологии және стандартов конфедерация. Бүгінгі пәніміз өсімдік шаруашылығы негізінде астықтану. Дәрісіміздің тақырыбы ауыл шаруашылығы дақылдарын топтау. Қарастыратын сұрақтар дәнді дақылдар, бұршақ, тұқымдас дақылдар, ноқат, үрлі бұршақ, шаттылық, өсімдік майын алуға арналған топқа әртүрлі тұқымдасты ғаштатын көп өсімдіктер, эфирлі майлы өсімдіктер. Астық тұқымдас дәнді дақылдарда бидай, қарабидай, күріш, қарақұмық, тағы, сұмық, артық, жүйе жатады. Дәнді дақылдар өздерінің морфологиялық және биологиялық ерекшеліктеріне қарай екі түрге бөлінеді. Бірінші топтағы және екінші топтағы дәнді дақылдар. Астық дақылдары дәндерінің құрамында су, ақуыз, май, сақымау, жасылық болады. Олар дәндерінің химиялық құрамы жағынан бір-бірінің ерекшелігі. Мысалы, дәндегі ақуыз мөлшері қатты бөледі, 13-18% аралығында. Ал күріш дәнінде 6-7-6% қана болады. Астық дақылдарының дәндерінің майды мөлшері 1.3%-ке дейін, ал көмірсегі 67-89% шамасында болады. Дәннің химиялық құрамы аймақтың топырақ климат жағдайына қолданылатын агротехникалық шараларға тікелей байланысты. Қазақстанның қуаң далалық аймағында өсірілетін жаздық бидай дәніндегі ақуыз мөлшері басқа өңірлермен салыстырғанда біршама көбірек болады. Сондықтан олар жақсы бағаланады. Балдарыңыз қосылған дәнді дақылдардың өсімдіктері қарастырыңыздар болады: қарақұмық, орай бидай, сұлы тары, сарпа, күріш, қарабидай және кәдімгі бидай өсімдіктері. Биология ғылымында өсімдіктерді топтау жіктерінің әртүрлі әдістері бар. Олардың әрқайсысы өзінің саласына байланысты пайдаланылады. Астықтану пәні үшін ол дақылдардың химиялық құрамына байланысты ауыл шаруашылығы салаларында пайдалану орындарына қарай 5 топқа бөлінеді. Бірінші дәнді дақылдар, бұларда дәннің құрамында крахмал көп болады. Оған барлық дәнді дақылдар тұқымдасына жататын бидай, қарабидай, арпа, сұлы, жүгері, тары және қарақұмық кіреді. Бұл топтағы дақылдар тамақ өнеркәсібінде түрлі тағамдар алуға және құрама жем жасауға пайдаланылады. Қытай бұршақ, ас бұршақ, тағы басқа. Бұлардың дәні ақ тұзға бай, ал кейбіреулерінің Қытай бұршақтың дәнінде оған қоса май көп болады. Бұршақ тұқымдастар көбінесе жарма алуға пайдаланылады. Өсімдік майын алуға арналған топқа әртүрлі тұқымдастарға жататын көп өсімдіктер. Соның ішінде ең маңыздысы құрмағы, мақта, зығыр, сора, шырша гүлді өсімдіктер. Тұқымдастарға жататын қыша, нар, шырап, жер жарнақ, бәйкене, көкнәр, тағы өсімдіктер. Олардың дәнінде көптеген 26% тамаққа техникалық дәрі дәрмек алуға арналған майлар болады құрамында. Эфирлі майлы өсімдіктер кориандр, әшкөк, анис, теле, фенхель, жалбыр, тағы басқа хош иісті май әперетін өсімдіктер. Шабындық өсімдіктер жоңышқа, неде, эспарцет, түйе бұршақ, райграс, атқонақ, тимофейті, еркек шөп, судан шөбі және тағы басқа. Бұлар көптеген өсімдіктердің тұқымы дайындау мекемелеріне түсіп, одан кейін диқаншыларға таратылады. Бұлардың өсімдік алғаш өскенде осы екі жарнақтары бірінші жапырақтар дәрісі болып жер бетіне шығады да, ішіндегі көрікті заттарды қосу толып қалады. Содан кейін ғана бар өсімдік кәдімгі жапырақтары шыға бастайды. Ал бір жарнақтылардың эндосперма жер бетіне шықпайды. Астық дақылдарының көбеюі, өсімдіктің көбеюі немесе ортақ қалдыру қабілеті көбінесе жыныстық көбеюге жатады. Дәнді дақылдар өзінен өзі немесе айқаста заңдататын қос үйлі өсімдіктерге жатады. Олардың бәрі гүлшоқтарының ұрықтануы арқылы көбейеді. Өсімдіктің гүлі жыныс күшелері арқылы тозаңдану көбеюге арналған жас бұршақ, қысқа бұтақшалар гүл тозаңдаған соң көбейеді. Гүлшоқыр гүлдерден тұрады. Дәнді дақылдардың гүлі ішкі және сыртқы екі қабыршақтан құрылған. Осы екеуінің арасында аталық және аналық жыныс күшелері болады. Екі қабыршақтың төменгі аумағында екі лазик гүлдер пленкалары орналасқан. Олар гүлденген кезде ісініп гүлдің аузын ашады да аталық ұрықтың еруіне мүмкіндік жасайды.
Өзіндіктің аналық ұрығы, өзіндіктің аналық клеткасының түйнеме шегінде ұрықтың түйі орналасқан. Одан жоғары қарай діңгекше кетеді, оның басына аналық ауызы бар. Түйіннің ішінде ұрық бұтақшасы орналасқан. Олар ұрықтанғаннан кейін дән пайда болады. Аналықтың ішінде аналық ұрық ядросы бар. Ядрода аналық ұрық қабы, оның ішінде орталық клетка, ал оның ішінде екінші ядро, ал жоғарғы шегінде жақын аналық ұрық ядросы орналасқан. Ол тозаңдану түпшесімен жалғасады. Өсімдіктің аталық ұрығы, аталық шипшісі және тозаңдықтан тұрады. Тозаңдықта аталық тозаң пайда болады. Тозаң екі қабыршақпен қоршалған, ішінде үлкен генотипті және кіші генеративті плеонкалар, клеткалар орналасқан. Тозаңдықта пісіп жетілгенде ол жарылып, тозаң төгіліп, желмен немесе шыбын шіркейдің көмегімен тарап кетеді де аналық ұрыққа қонады. Аналық ұрық аузында олар өліп, түтікшелер арқылы ұрық бұтақшасында жетеді де соның ішінде ядромен қосылады. Аталық үлкен ядро аналық үлкен ядромен қосылып, келешекте эндоспермге айналады. Ұрықтан қалған ядроны кейін дән болып жетіледі. Өсімдіктің гүлдері қос жынысты немесе бір жынысты болады. Бидай, қара бидай, арпа сұлы, тары және күріш екі жынысты, яғни аталық және аналық клеткалары бірге орналасқан, ал жүгері бір жынысты, яғни аналық және аталық ұрықтары бөлек орналасқан. Аталық ұрықтағы сабақ қоңасында шашақ түрінде, ал аталық ұрықтары жапырақ бойында солқ түрінде орналасқан. Өсімдіктер бір үйлі немесе екі үйлі болуы да мүмкін. Екі үйлілерге сора жатады, ал басқа ауыл шаруашылығы өсімдіктердің бәрі бір үйлі, яғни аналық және аталық клеткалары бір өсімдікте болады. Ал сора да екеуі, екі бөлек өсімдікте болады. Тұқымды тек аналық өсімдік қана береді, ал паскон аналық өсімдікте тоңазданып қалғаннан кейін өзінің өмір циклын аяқтайды. Өсімдіктің өніп өсуіне жарық, шылу, ауа, су және қоректік заттар керек. Өсіп тұрған өсімдік табиғатпен тығыз байланысты. Егер осы көрсетілген факторлардың көбі немесе оның ішінара кейбіреулері кем болса, өсімдіктің өсу үдерісі бәсеңдеп, тек сол ең кем факторға сәйкес қана өседі және өнім береді. Яғни кем факторды ешқандай басқа да фактормен айырбастау мүмкін емес. Мысалы, жер қыртысындағы қоректік заттардың қоры гектарына 10 центнер өнім беруге ғана жеткілікті болса, басқа факторлар қанша жеткілікті болғанымен, ол тек 10 центнер ғана өнім береді. Сонымен өсімдіктің жасы өсуі көп өнім беруі тек қана барлық керекті жағдайда толық жасалғанда ғана қамтамасыз етіледі. Күн жарығы фотосинтез жүруге керекті энергия береді. Күн жарығын жапырақтарға түскен кезде оның тетікшелерінде хлорофилл дәндері пайда болады. Ол күн сәулесін өзіне тартып сіңіреді де, сол энергияны пайдаланып, көмір, қышқыл мен судан органикалық заттар синтезін қамтамасыз етеді. Ал органикалық заттар өсімдіктің өсуіне, ал кейін келе гүл тозаңданып болған соң дәнге айналып, қоректік заттар қорына айналады. Қараңғы немесе көлеңке жерден өскен өсімдік жіңішке бос келеді де, жел соқса немесе жаңбыр жауғанда құлап қалады. Түсімі де төмен болады. Мұндай дәнде көмірсутектердің тағыздың аз болуына байланысты оның сапасы да төмен болады. Жылу өсімдік жақсы өсу үшін белгілі ортада тәуліктік жылу керек. 0 градустан төмен температурада өсімдік өспейді. Өсімдіктің өсіп өркендеуіне белгілі жалпы температурада жиынтығы керек. Ал вегетация уақытының ұзақтығы мен орташа тәуліктік температурамен байланысты. Көпшілік өсімдіктер үшін орташа тәулік температурасы 25-35 градус шамасында. Кейбір өсімдіктер қысқа мерзімге үсікке шыдайды, ал екінші біреулері күздікті қалдыра, аязға да шыдайды. Оны шынықтыру арқылы жеткізуге болады. Бұл жағдайда өсімдік клеткаларында қан көбейіп, клетка сөлі қоюланып, төзімділігі өседі. Өсімдіктің тұқым сепкеннен кейін өнімі де белгілі температурада өтеді. Суыққа төзімді өсімдіктердің тұқымы 1+5 градуста өне бастайды, ал жылулық төзгіш өсімдіктер 8+12 градуста өнеді. Одан кейін 20-25 градуста өскені жақсы болады. Ауа
Ауа өсімшіктің бөліп өсуіне өте қажет. Ауаның құрамында оттегі, азот, көмір, қышқыл судың бұл өсімдік өсуіне қоректі заттар ретінде пайдаланады. Жер қыртысындағы ауаны өсімдіктің тамырлары тұншығу қажетіне пайдаланылады. Ал жер қыртысындағы микроорганизмдерде ауасыз өмір сүре алмайды. Бұл организмдер жер қыртысындағы минералды заттарды өсімдік пайдалана алатын суға еритін формаға кетіреді. Ал кейбіреулері гетеробактериялар ауадағы азотты өзіне сіңіріп алып, өсімдіктердің қоректенуін жұмсайды. Ал өсімдіктің өзі оттегін тыныс алуға көмірқышқыл фотосинтезге пайдаланады. Судың буы болса, өсімдіктегі қоректі заттардың жылжуына пайдасы бар. Ең алдымен тұқымның өнуіне, өсіп алған су жер астындағы қоректі заттарды сорып алуына керек. Су болмаса ферменттерде жұмыс істей алмайды. Тұқым өну үшін ол өз массасының жартысындай суды сіңіріп бөртеді де ылғалды жер тамырының өсуіне де себеп. Дәннің өзінде піскеннен кейін 7-30%-ға дейін су қалады, ал бұршақ тұқымда серіктестер болса, олардың тұқымы өсіп шығу үшін 100%-ға дейін су керек. Су фотосинтез кезінде көмірсутектерге айналады. Дәнді дақылдар жақсы күнін беру үшін оларға жазда 300 мм-ге жуық қардың жаңбырдың суы керек. Қоректік минералды заттар өсімдік өсуінде көптеген қоректік минералды заттарды пайдаланамыз. Мысалы, 1 гектар жердегі бидай егісі 16 центнерден 24 центнер сабан береді. Деп есептесек, ол жаз бойы 46 кг азот, 22 кг фосфор қышқылын, 28 кг калий, 78 кг кальций пайдаланады. Ал қара бидай соған сәйкес 37, 22, 34, 10 кг минералды заттар жұмсайды. Ал бұршақ оларды көбірек жұмсайды. Түсімі 12 центнер дәнге, сабаны 24 центнер болса, яғни 73, 22, 43, 47 кг минералды заттар жұмсайды. Жер қыртысында бұлардың қоры көп, бірақ бұлардың бәрі өсімдікті қоректенуге жарай бермейді. Көпшілік суға ерімейтін түрде болады. Бұл аз дегенде 1 гектар жерде 3000-ден 15000 кг азот, 1200-ден 50000 кг фосфор қышқылы бар. Өсімдік тамыры болған заттағы 0,01-0,05% үстінде болса ғана өзіне сіңіре алады. Өсімдіктер өскенде өз айналасындағы табиғатпен тығыз байланысты, олардың өсіп өркендеуіне адамның да себебі тиеді. Өсу мен өркендеуді былай түсінуге болады. Өсу өсімдіктің массасының көбеюі, яғни бойының өсуі, көлемінің ұлғаюы тағы. Олар клеткалардың бөлінуі арқасында іске асады. Өркенге бұл өсімдік тіршілігінде кездеседі сапалық кезең. Мысалы, тұқымның өнуі, өсімдіктің бұқтануы, гүлденуі, тозаңдануы, масақтың өсуі, дәннің өсіп жетілуі тағы басқа. Бұлар клеткада белгілі уақытта, белгілі жағдайда ғана болатын кезеңдер. Бұлар табиғаттың құбылмалы жағдайларымен тығыз байланысты. Күздік, жаздық, бір жылдық, көп жылдық тағдырлы өсімдіктердің өмірі осы белестерден тұрады. Бұл өзгерістер өсімдіктің өсу сатысында туады. Дәнді дақылдардың өркендеу фазалары. Өсімдіктің өркендеу фазалары немесе өсімдіктің өсіп жетілу кезеңінде ететін сыртқы пішіні өзгеру фазаларында тұқымның масақтың түтке шығуы, масақтың шығуы, гүлденуі және дәннің түтім жетілдері жатады. Тұқымның өніп жер бетіне шығуы, жердің жоғары қабатында орналасқан тұқым, жердің ылғалдылығы және топырақ жылуы жеткілікті болған жағдайда судың бойына сіңіріп өртіп өсе бастайды. Бұл жағдайда ұрықтың ішіндегі бұтақша мен тамырша өсіп бірі төмен бірі жоғары қозғала бастайды. Бұтақшаның ұшы мөлдір түсі немесе жабылған, олар жас нәзік бұтақша ұшы жаға тұруда орғайды. Олар жер бетінде шыққан соң жарылып, сыртқа бірінші жасып жапырақтар шығарады. Не осы кезеңде тұқымның өніп шығу деп айтамыз. Өсімдіктің бұтақтаны өсімдік жер бетіне өніп шыққаннан кейін жапырақтар тез көбейе бастайды да, оның 3-5 жапырағы шығып болған соң
олардың өсуі тоқталып, бұтақтану кезеңі басталады. Жер қыртысында тораптанып, бұтақшаларына шыға бастайды. Күзді дақылдар қыста 5-6 бұтақпен кетеді, ал бұтақтану жазғы дақылдарда 1,5 жапырақ шығарған фазасында басталады. Сол бұтақтар шыққан жер бұтақтану түйіні деп атайды. Масақта сабаққа шығуы өсімдік бұтақтануынан кейін басталады. Бұл фазада өне бастаған масақ сабақтың ішіне қарай жылжиды. Бұл кезде сабанның буынарластары ұзарады. Өсе бастаған масақ 5 буыннан соң өсімдіктің басына шығады. Масақ өсімдіктің басына шығуын масақтану дейді. Осы уақыттан бастап жапырақтар, сабақтар тез өсуіне және масақта дән байлауына байланысты өсімдік су мен қоректік заттарды көп пайдаланады. Сондықтан астық өнімі осы кездегі қоректік заттар және сумен қамтамасыз етілуіне байланысты болады. Масақтану, масақтану гүлденуі, ұрықтануы. Масақ жоғары жапырақты қойнауынан шыққан соң гүлдің қабықшалары ашылады да аналық ұрықтың жоғары аузынан тозаңдық сыртқа шығады. Аталған тозаң шашылып аналықтың аузына түседі, өне бастайды. Сонымен түтікше арқылы аналық ұрыққа жетіп, сонымен қосылады, яғни ұрықтандырады. Бұдан әрі қарай жүретін үрдістерді әрі қарай зерттейміз. Дәннің қалыптасуы, жетісуі, гүл тозаңдары болған соң аналық ұрық тез өсіп, дәннің қалыптасуы басталады. Ол аналық клетканың ұрықтарының кейін басталып, тез өсе бастайды. Өсімдік бойындағы барлық қоректік заттардың қарай бағытталады. Эндосперм ұрық және дән қабыршақтары жеке өсе бастайды. Бұл кезде қоректік заттардың дәнге ерітінділері ретінде құйылуына байланысты оның көлемі үлкейіп, ылғалдылығы өте жоғары болады. 70-75% дейін жетеді. Бірақ дәннің ұзындығы осы кезде қалыптасады. Содан кейін бірте-бірте суы азайып, дәннің толуы басталады. Дәннің ылғалдылығы 38-40%. Жетеді. Осыдан кейін бірте-бірте су азайып, дәннің толуы басталады. Дәннің толуына 20-25 күн қажет. Ол 4 сатыға бөлінеді. Бірінші сулы саты дәннің құрған заттары 2-3% 30-дан аспайды. Бұл саты 6 күнге созылады. Дәнді дақылдар үшін сүт тәрізді сатының алдыңғы кезеңі дәннің ішіндегі ерітінділері ағара бастайды. Ал қоректік заттардың көлемі құрғақ заттарға есептегенде 10%-ға дейін өседі. Бұл саты 7 күнде созылады. Сүт тәрізді қоспа сатысында дәннің құрғақ заттарының көлемі 50%-ға дейін өседі. 7-15 күнге дейін созылады. Төртінші қамыр тәрізді пісу сатысы эндосперм қамырға ұқсайды. Құрғақ қоректік заттардың 80-90%-ына жетеді. Бұл саты 4-5 күнде аяқталады. Осы төртінші сатыдан кейін дәнге қоректік заттардың құйылуы тоқталып, оның пісу кезеңі басталады. Дәннің ылғалдылығы 12-18%-ға дейін азаяды, бірақ дән өзінің толық жетілу сатысына аяқтап бола алмайды. Технология қасиеттері әлі нашар болады. Ауыл шаруашылығында жоғары көрсеткіштен сатыларда астық пісуінің сүт тәрізді, қамыр тәрізді кезеңдері деп атап кеткен. Осыдан кейін дәннің нағыз пісуі басталады. Ол екі кезеңнен тұрады. Бірінші балауыз пісу кезеңі. Бұл кезеңде дәннің ылғалдылығы 30% шамасында болып, қабыршақтар сарғыш келеді. Бұл кезде 3-6 күнге бұл кезең созылады. Астықтың пісу кезеңдерінде сағыздың көлемі көбейеді, ал кейін келіп жеткен құрамда азотты басқа қоспалардың саны азаяды. Ал ферменттер болса, өзінің белсенділігін төмендетіп, ұйқыға көшеді. Минералды заттардың саны азаяды. Бұл өзгерістер мәкеттеден көруге болады. Астықтың сапасының өзгеруі технологияда астық сапасының маңызы өте зор. Астықтың сапасы оның өзінің генетикалық шыққан түрімен және физикалық химиялық қасиеттеріне тығыз байланысты. Ол ауа райының құбылыстарына, жер қыртысының құнарлығына байланысты өзгеріп тұрады. Астықтың сапасы бір масақтың өзінде де әртүрлі. Астықтың төменгі жағындағы дәндері ірі, ал бас жағындағы дәндері ұсақ болып, олардың шынылық қабілеті сағыздық заттардың көлемінде әртүрлі болады.
Осы жағдайларды ескере отырып, ғалым астық дәнінің сапасының әртүрлі болуын, генетикалық шыққан түбіне байланысты болатын өзгерістер, матрикалық аналық және экологиялық өзгерістер деп үш түрге бөлінеді. Астық сапасының генетикалық шыққан түбіне байланысты әртүрлі болуы, өсімдік гүлдеген кездегі ұрықтарына қатысқан аталық және аналық өсімдіктердің сапалық қасиеттеріне байланысты болатын өзгерістер. Осы көрсетілген өзгерістер жаңа сорттардың шығаруына еске алады. Астықтың экологиялық жағдайларға байланысты әртүрлі сапада болуы, ауа райының және басқа да табиғи өзгерістермен түсіндіріледі. Қолайсыз жағдайлар дәннің сыртқа ішкі құрылыстарының химиялық құрамының өзгеруіне әкеп соғады. Осы себепті ауыл шаруашылығы қызметкерлерінің әрекеттеріне де байланысты болады. Өсімдіктің күтімі жақсарса, оның сапасы да кейін өзгереді. Өсімдіктің өсіп өнуі және даму кезеңдері. Әр өсімдік түрінің өсіп өнуі және даму кезеңі әртүрлі болады. Ол тұқымның өніп жер бетіне шығуынан бастап, жаңа дән беруіне дейін созылады. Іс жүзінде ол астық ұруға дейін созылады. Өсімдіктің өсіп өну және даму кезеңі Қазақстан территориясында күздік бидай 275-350, жаздық 80-120, күздік бидай 270 күннен 370 аралығында, жазды қара бидай 100 күннен 140 күн аралығында, жүгері 5 күннен 140 күн аралығында, сұлы 93-те 103, арпа 80-не 100, тары 90-да 120, күріш 90-да 130, қуыршақ 85-те 120, күн бағы 75-тен 160 күнге дейін жетеді. Осымен біздің екінші дәрісіміз аяқталуға жақын. Алдарыңызда бақылау сұрақтары. Жер жүзінде барлық өсімдіктің мүйісі неше және қалай бөлінеді? Биология ғылымы өсімдіктермен олардың дәндерін қалай жіктейді? Тұқымдас деген категорияны қалай түсінуге болады? Тектес деген категорияны қалай түсінеміз? Сорттар деген категорияны қалай түсіндіре аласыздар? Дақылдық химиялық құрамы және халық шаруашылығы салаларындағы пайдалы орындарына қалай неше топқа бөлеміз? Дәнді дақылдарға жататын атап көрсетіңіз. Бұршақ тұқымдас дақылдарға жататын атап беріңіз. Эфир майлы дақылдарға жататын атап беріңіз. Майлы дақылдарға жататын атап беріңіз. Осымен біздің дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.